Фармация формация серіктестігі баспасөз қызметінің хабарлауынша Қазақстанда тегін дәрі-дәрмекпен қамту сұрақтары бойынша қол орталық іске қосылды. Енді препараттарға қол жеткізу кезінде мәселе туындаса, науқастар 1439 нөміріне хабарласа алады. Қоңырау үй және мобильді телефондардан тегін шалынады. Емделушілер мамандардан қажетті медикаменттердің неге жеткізілмей жатқандығын біле алады. Тағы өздерінің медициналық мекемелеріне дәрі-дәрмектердің қашан келетіндігі туралы толық ақпаратты ала алады. Шағымдарда уақытылы қаралмақ, тұрғындардың арыз өтініштеріне мониторинг жасалып, препараттарды жеткізу проблемасы қай кезеңде пайда болатыны анықталмақ.